Бүгін Жетісу облысының құрылғанына бір жыл толды. Атаулы күнге орай Талдықорғанда әлеуметтік осал топтағы 24 отбасына пәтер кілті табысталды. Нұрлы жер бағдарламасымен бой көтерген үйлерге жетім мүмкіндігі шектеулі және толық емес жанұялар қоныстанды. Жалдамалы баспанада тұрып келген олар енді жаңа ықшам ауданның тұрғыны атанады. Балалар да жаңа мектепке барады. Облыс орталығында тұрғын үй құрылысының қарқыны жоғары. Биыл қолданысқа берілетін пәтер саны былтырғы қарағанда 8 есе артқан. Яғни үй кезегінде тұрған 15 мыңнан аса адамның 1900-ден астамы жыл соңына дейін қоныс тойын тойлайды. Біз қапалдан көшіп келгелі 25 жыл болды. Содан бері сол квартирде тұрып-тұрып 2005-те үш ретке тұрған мүгедектіктен енді бүгін мінекей сәті түсіп квартира алып отырым, қуаныштымын. 98 пәтер бар және 36 пәтерді осы 1-2 айдың ішінде береміз. Одан кейін 9-шы ықшам аудандағы 31 үйіміз бар. 31 үйіміз, бітетін үйіміз несиелік үйлер, яғни бұл отбасы банк арқылы және де осы қала кезегінде тұрған азаматтар қатысады. Биыл осы 23 жылға 1917 пәтерді береміз.